Ауылға баратын медицина мамандарының кемінде 3 жылдық тәжірибесі болуы міндетті. Сонымен бірге оларға 1 миллионнан 5 миллион теңгеге дейін көтерме жәрдемақы беріледі. Үкіметте ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасын таныстырған денсаулық сақтау министрі осылай деді. Бұдан бөлек оқу бітірген резиденттер ауылда міндетті практикадан өтетін пилоттық жоба пысықталып жатқанын жеткізді. Елді мекендердегі медицинаны дамыту үшін Ажар Ғиният аймақтарда 655 медициналық санитарлық алғашқы көмек объектілерінің құрылысы басталды дейді. Кадр жетіспеушілігін жою үшін 61 колледж тартылған, яғни оқу бітірген түлектердің жұмысы дайын деген сөз. Аталған жобаны жүзеге асыруға 217,7 миллиард теңге сұралған. Үкімет басшысы ведомство басшысынан қазір өңірлерде жобаның қай деңгейінде жүргізіліп жатқанын сұрады. Өңірлерменен бірінші тарапта біз жер учаскелерін бөлу бойынша жұмыс жасалып жатыр. 17 өңірдің 14 өңірінде бұл жұмыс аяқталды. 4 өңірде жұмыс жалғасуда. Екіншіден сол жер учаскелеріне инженерлік жүйені жеткізу жөнінде жергілікті бюджеттен қаражат қарастыру керек. Әкімдіктермен бұл шараларды іске асуда.